Оңтүстік Қазақстан облысында әлеуметтік сала қызметкерлері қайтыс болған адамдардың құжаттары арқылы қазына қаржысын ұрлап келген. Облыстық бақылау және әлеуметтік қорғау департаменті мамандары тексеру барысында осындай заңсыздықты анықтаған. Атап айтқанда 9 мүгедек түрлі жағдаймен қайтыс болып кетсе де жұмыс істейтіндердің тізімінде қала берген. Оларға мемлекет тарапынан ай сайын жалақы төленген. Бұдан бөлек ақыл есінен айырылған 8 адамға әлеуметтік сала мамандары жалған құжаттар әзірлеп жалақыны бөлдіріп келген. Шымкенттегі еңбекпен қамтылған мүмкіндігі шектеулі жандардың 55-і әлдеқашан жұмыстан шығып кетсе де тиісті тізімнен алынбаған. Ал Түркістандық әлеуметтік сала басшылары болса 100-ге жуық адамды жұмыспен қамтыдық деп жалған мәлімет бергені белгілі болды.